Біркен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне тұрақты емес мүшелікке сайлау жасырын дауыс беру арқылы өткені белгілі. Түрлі мемлекеттердің тұрақты өкілдері сайлау қорытындысы ашық әрі әділ болды деген шынайы пікірін айтып, еліміздің атына арнайы құттықтау жолдады. Олардың пайымдауынша біздің мемлекет бұл жеңіске ашық саясат пен маңызды бастамалар арқасында қол жеткізді. Казахстан за эти годы, в том числе... Казахстан соңғы жылдары саяси алаңда ерекше белсенділік танытып, бүкіл әлемге жақсы тұстарынан көріне білді. Сіздің мемлекетіңіз бұл мүмкіндікті тек жарнама ретінде ғана емес, шын мәнісінде қауіпсіздік мәселесін шешу үшін қолданбақшы. Осы саладағы Қазақстанның тәжірибесі мен президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамалары қауіпсіз болашақ құруға бағытталған. Біз оларды қолдаймыз.